Қазақстан жаңа тарихи кезеңге аяқ басты. Саяси экономикалық жаңғыру өз алдына елдің рухани өмірін елеулі өзгерістер күтіп тұр. Жақында президент Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы жарыққа шықты. Елбасы ұлттық сананы жаңартып, рухани жаңғырудың қыр-сырын тізбектеп көрсетті. Тағылым мол тарихы мен ерте заманнан арқау үзілмеген ұлттық салт-дәстүрлерімізді алдағы өркендеудің берік діңі ете отырып, әрбір қадамды нық басуға, болашаққа сенімен бет алуға үндеді. Бүгінгі хабарымызда мақаланың мәнін үңіліп көрсек дейміз. Бізбен бірге болыңыздар ағайын. Рухани кемел мемлекет болу – ел арманы, елбасы мақсаты. Руханиятты жаңғыртып, ой өрісті кеңейту – игі бастама. Ел көшбасшысының соңғы мақаласындағы бастаманы қолдау мақсатында профессор, белгілі кәсіпкер Оралбек Ботбайұлы ұйымдастырған бұл шараның өзге жиындардан маңыздылығы айрықша. Шарада жоғары оқу орындарының студенттері мен мектеп оқушыларына мақаланың қыр-сыры, мән-маңызы түсіндірілді. Мына біздің тұңғыш елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың кеше ғана сөйлеген сөзінде біздің әрбір кәсіпкеріміз, әрбір жаңағы бақытты адамдарымыз елімізге, әрбір біздің халқымызға көмектесу керек, енді соны қолдауымыз керек. Сол бағдарламамен мен бүгін осы шараны өткізіп отырмын. Шарада өткізіп отқан мақсатым сол елбасының елге қойған қолдауын біз жаңағы өзіміздің тарапымыздан бізде қолдап соны елге жария ету, насихаттау. Өмір сүру үшін өзгере білу керек. Оған көнбегендер тарихтың шаңына көміліп қала береді. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында айтылған осындай кестелі сөз, кесек ойлар кешелі бері ел аузында. Ұлттық болмыс пен бірегейлікті сақтай отырып сананы жаңғырту және ғылым білімге ұмтылу елбасының бағдарламалық мақаласының үн бойына алтын арқау болып өрілген. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру деп аталатын президент мақаласы керемет жазылған дүние болды. Қазір бұл бүткіл біздің қоғамымызда үлкен резонанс туғызды. Осыған дейін саяси реформа, экономикалық жаңғыру дегендер болды ғой. Бұл үшінші жаңғыру, яғни рухани жаңғыру деп аталады екен. Бірақ бұл рухани жаңғырудың ерекшелігі, бұл алдыңғы екі жаңғырудың алтын өзегі осы болады деп президент атап өтті. Шын мәнісінде солай болуға тиісті. Өйткені адам санасы жасаған ісіміздің алдында болу керек, одан биік болу керек. Сол санасына қаратай іс жасайды. Жаңғыру дегеннің әлемдегі түсінігі ол кешенді бірдей жүретін процестер. Экономикада да, тұрмыстық салада, қатынаста, әртүрлі қатынастарда деген. Сондықтан адамның санасы, дүниетанымы жаңғыруларды қабылдамай, соған адамның жан дүниесі қосылмай, жаңғырудың болуы екіталай шаруа. Сондықтан осы рухани жаңғыру, адамның санасын, адам дүниетанымын өзгерту бұл өте қажеттілік. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы елге бір өте қажетті мақала, қажетті бағдар болатын. Міне, рухани жаңғыру деген мақалада көп нәрселер қамтылған. Бұл қоғам үшін өте жауапты, елдің бір тағдырлы мәселесіне арналған өте бір көп салалы мақала деуге болады. Шынымен де 25 жылдың ішінде біздің Қазақстан мемлекеті елі жері өзінің шарықтап өсу даму деңгейінде жалпы экономика жағы болсын, басқа әлгі өндіріс жағы болсын, жалпы солар бәрінің әлгі экономика жағы болсын деген сияқты бір жүйеге келе жатқан сияқты болды. Ал енді мына кейінгі жағантану жағдайында көптеген мысалы келеңсіз жағдайлар болып жатқаннан кейін осы рухани жаңғыру өз кезінде өз уақытысында
өз айтылып отқан нәрсе деп ойлаймын. Елбасымыздың осы руханиятты, руханиятқа көңіл бөлу, руханият бағытында халқына өзінің мақаласын жариялау үлкен бір халыққа бір сенім артып, және халық бір соған сол руханиятты, руханият арқылы өзінің келешегінің кең болатындығын түсінді. Таяу 10 жылда өмір салты түбегейлі өзгереді. Елбасы бұған дайын болу керектігін айтты. Сондықтан ашық болу, басқалардың озық жетістіктерін қабылдай білу керек. Президенттің айтуынша, бұл табыстың кілті озық зерденің басты көрсеткіші. Рухани жағынан біз күшті болмай, біздің кім екенімізді білмей, біздің ата-бабамыздың дәстүрімізді сақтамай, біз шынменде біз қазақтың елдің өзінің болмысын, өзінің адамгершілігін, өзінің қонақжайлығын, өзінің жаңа кең пейілді екендігін дүниеге танытуымыз керек. Сондықтан бұл бір жағынан болса, екінші жағынан әрбір азамат, егер рухани жағынан берік болатын болса, сонда басқа ағымдарға деген сияқты, басқа жақтың мәдениеті сияқты, басқа жақтың саясаты деген сияқты біздің елімізге, жерімізге келмейді деп ойлаймын. Сондықтан мына рухани жаңғыру ол сананың өзгеруіне, парасаттың өзгеруіне, ақылдың қалыптасуына үлкен әсерін тигізді деп ойлаймын. Президентіміз рухани жаңғырудың маңызын көрсетіп қана қоймай, оны жүзеге асырудың нақты бағыт-бағдарын ұсынды. Тәуелсіздіктің нығаюы, дамыған елге айналуымыз үшін қазақстандықтар алға батыл қадам басып, жоғары технологияларды меңгеруі, озық стратегиялармен жарақтануы, халықаралық коммерциялық һәм концептуалды жобаларды ілгерілетуі маңызды. Бұл Қазақстан көшбасшысы айтқан бәсекеге қабілеттіліктің бір шарты. Біз ылғи ойлаймыз, бәсекелестікке қабілеттік тек қана өнім өндіру деп. Тек қана ол емес. Президент бұл жерде терең талдайды. Терең білім адал қызмет дейді. Терең білім болса, адал қызмет етсең отаныңа, бәсекелестікке қабілет деген осыдан туындайды. Мақалада айтылған әрбір ойдың астарында терең мағына, парасатты пікір жатыр. Президент ой толғауында білімге айтарлықтай басымдық берді. Білім бүгінгінің басты қажеттілігі. Дүние танымы кең адам ғана бәсекеге төтеп береді деген сөз. Өскелең ұрпақты әуелі білімге құштар болуға үндеудің сыры осында. Ал сауатты маман, адал қызметкер тәрбиелеу елге игі. Осы мақала әр абзацы керемет бір үлкен әңгімелік арқау болатындай дүние деп есептеймін мен. Мақала айттым көп салалы деп. Соның ішінде ең күрделісі де, меніңше керегі де білім. Міне, білім мәселесінде қойылып отырған талаптар. Мысалы, жаңадан 100 түрлі оқулық әзірлеу, әлемдік өркениеттің жеткен биіктеріндегі оқулықтарды аудару. Бұл да үлкен күрделі мәселе. Сондықтан бұл мақаланы мен жаңа айтып отырғаным сол, ең алдымен ұстаздар қауымы өзінің ұлт алдындағы, ұрпақ алдындағы жауапкершілігін түсіну керек. Бұл барлық салалардағы ұстаздар қауымының жаңаша ойлауын қажет етеді. Президенттің пайымынша жаңғырған қоғамның өзіне тән рухани коды болады. Жаңа тұрпатта жаңғырудың ең басты шарты сол ұлттық кодты сақтай білу екенін баса айтып, онсыз жаңғыру құр жаңғырық болады деді. Ұлттық код дейді. Ұлттық код, яғни әр ұлттың басқа ұлттардан айырмашылығы. Олардың бойындағы басқа қасиеттер. Енді ұлттық код дегенді былай аударсақ, кілт дегенді сияқты. Мысалы, қазақ басқа ұлттардан несімен бөлік, несімен ерекше, несімен осы уақытқа дейін ұлт болып сақталынған, өскен, толысқан. Қазақта ондай жақсылықтар көп, құндылықтар. Мысалы, біздің қазақтың өз мінезіндегі айтатыны, мейірімділік, кеңдік, қонажайлық дейді ғой. Сондықтан біз осымызды сақтау, осыны тереңдету, соны бұрынғыдан үлкен биіктерге асыру, бұл біздің ұлттық кодымыз деуге болады. Біздің мәңгілік ел қай уақытта боламыз? Жаңа президент айтқандай, рухани жаңғыру біздің ұлттық кодымыз болғанда, яғни ұлттық мәдениетіміз сақталғанда ғана. Бұл біздің жүріп өткен тарихымызбенен, дәстүрлерімізбенен, бұрынғы ата-бабамыздан қалған салт-санаменен ғана іскасатын нәрсе. Олай болмаған жағдайда бұл рухани жаңғыру да болмайды. Рухани жаңғыру болмаса, жаңа президент айтқандай, алдындағы екі жаңғыру, яғни саяси реформаның экономикалық жаңғыру іскаспайды.
толыққанды жаңғыру үшін кертартпа қасиеттер мен қысан қағидалардан арылу маңызды. Президент алдағы 10 жылдықтың ұраны прагматизм деп болжап отыр. Ол дегеніміз уақытты үнемді пайдалану, болашақты жоспарлай білуге бейінделіп, ұстамдылық, қарапайымдылық секілді қанға сіңген қасиеттерді қайта түлету. Бұл рухани жаңғыру үшін аса қажет фактор. Прагматизм, реализм қайтады. Прагматизм дегенде қандай жақсы мысал келтіреді осы. Біз атам заманнан қазақтың жерін көзіміздің қарашығындай қорғап келдік. Оның байлығын үнемді пайдаландық. Қалай болса солай төгіп шашқан жоқпыз. Жерді жаңа көздің қарашығындай сақтау деген одан артық қандай прагматизм керек? Міне осыған қандай мысалдар келтіреді. Алла субханалла қасиетті Құранда айтады, Рағат сүресінің 11-ші аятында айтады: "Бір қауым өзін өзі өзгертпейінше Алла оны өзгертпейді" дейді. Яғни біз қауым ретінде алға жылжуды көздейтін болсақ, дамуды армандап, соған дамуға жететін жеткіміз келсе, арқашанда біз осы руханиятты алға қоямыз. Үйдің өзінде мысал үшін қанша материалдық жағдай жеткілікті болғанменен рухани азғындық болса, ол материалдық жағдай үй ішіндегі отбасындағы проблеманы шеше алмайды. Ұлттық жаңғыру дегенің ұлттық санамен байланысты. Оның түпкі мақсаты ұлттық бірегейлікті сақтау. Ұлттық бірлік сақтау дегенде де керемет дүниелерге тоқталады. Президент осының барлығы алып келгенде мынау біз әр нәрсеге еліктеп өзіміздің туған еліміздің туған ұлтымыздың да дәстүрлеріне шекеден қараудан болды дейді. Елбасы таяу жылдарда ел алдында тұрған асқаралы міндеттерге тоқтала келіп, 2018 жылдан бастап жаңа әліпбиді үйрететін мамандарды және орта мектептерге арналған оқулықтарды дайындауға кірісуіміз қажет деп, алда тұрған басты мақсатты айқындап та берді. Атап айтқанда, 2025 жылға қарай іс қағаздарын, мерзімді баспасөзді оқулықтардың бәрінде латын қарпімен шығара бастау қажеттігін өзекті де басты міндет етті. Сонымен қатар, ұлтты ұйыстыратын тағы бір ұсыныс туған жер бағдарламасы. Бұл жерде елбасының нағыз патриоттық тәрбиесінің рух сезілгендей болды. Патриотизмге байланысты айтқанда, патриотизм осы бәрімізде ауылдан өстік, өзінің ошағының басын сүймеген адам отанын сүйе алмайды. Туған жеріне деген қызығушылығы болмай, соған жанашырлығы болмай, бүткіл елге жанашыт дегенге мен сенбеймін. Бұл адамзаттың бәріне тән нәрсе. Патриотизмді туған жерден, туған жердің топырағынан бастайық. Мектепте туған жердің табиғатын оқытайық, туған жердің тарихын білдірейік, туған тілдің қадірін білдірейік, туған мәдениетімізді түсіндірейік, ұғындырайық дегені қандай керемет нәрсе. Кешенде түйткілді мәселелер көтерілген елбасы мақаласында діни сепаратизм, діни экстремизм, жалпы жат идеологияларға төтеп беру мәселесі де назардан шет қалған жоқ. Президент революциялық жол емес, эволюциялық жолменен іске асыруымыз керек дейді. Революциялық жолдардың бізге жақсылыққа апармағанын көзіміз жетті ғой деп оған мысалдар келтіреді. Сол революциялық жолдар шынында да біздің ұлтымызды кезінде қырып жойды, жеріміздің экологиялық ауруларға душар етті, әртүрлі азып тозуына. Ал енді қазір ондай нәрсенің олар өзінің өңін өзгертті дейді. Өзінің өңін өзгертіп, олар қазір мына сепаратистік перде жамыла бастады дейді. Діни сепаратистік мәселелерге тойтарыс беру үшін кейін кезде президент мүфтият адамдарын қабылдап, дін саласындағы еңбек етіп жүрген мықты деген ғалымдарымызды бәрін жинақтап, солармен жұмыс істеп жатыр ғой. Осы әңгіменің іске асып жатқанына мен қуанамын. Осы елбасымыздың мақаласының аясында Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы өзінің осы кезекті республикалық екінші имамдар форумын атап өтті. Ол форумда 500-ден астам имамдар қатысты, зиялы қауым, депутаттар да, ғалымдар қатысып үлкен форум аталып өтті. Осынау мақала тек мақала емес, мәдени саладағы үлкен мемлекеттік бағдарламаны қалыптастырса, сол бағдарлама
мәдени идеологиялық рухани жаңғыруымызды баянды етсе деген тілегіміз бар. Хабарымыз осы жерден тәмәм, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.